ata жолунда жүргөн ак болсун, кандар болсун, сарбаздар болсун, бул сухбаттарды көбүсү кабылдамоого заңдык себеби казиргі әр кім өзінің тақвалық рухани дәрежесіне қарай сол дәрежедегі ақпараттарды қабылдауға ғана жүрек бейімделеді. Бұл жүректің осындай шеңберге бір кеңістік пен шектеуін онда жындылық деп атайды. Осындай жеті жындылық негізгі әлем бойынша жеті жындылық топқа байланып тұрады. Сол жеті жындылықтан барып осы 72 кезінде пайғамбарымыз айтып кеткен 72 топ пайда болады деген. 72 деген не ол? 72 деген өзі Құрандағы жыны сүресімен байланысты. Жалпы Алланың назары дейді. Ал енді қазіргі ата жолындағы біздердің ақпараттық деңгейіміз әр нәрсенің негізгі өлшемі болу керек, 74 санымен байланысты. Бұл туралы мен енді кейінде тарқатып әлде жаза беремін. Қазіргі қарапайымдап түсінікті біздерге ұғымды болу үшін өзіміздің осы жазған деректердің ішінен, ата жолының ішінен, жалпы алдағы бір жазылатындардан да осындай сұхбат арқылы хабар беріп кеткенді жөн көріп отырмыз. Енді алдында айтқанбыз тақуалық туралы, ата жолында қалай меңгеру туралы, бата туралы. Батаның үш дәрежесі бар деп, бірінші дәреженің өзі ақшапанды болу, яғни арлы болу. Мен байланысты ал арлы болу дегеннің өзі айналып келгенде мынау 8-ші тұрғыда ардың өрісі бар. 7 мына саналық тұрғыда 7 біздің чакрамыз, күніміз ашылу керек. 7 бой өрісіміз таза болу керек. Сол ар өрісіменен ол қорған салып тұрғалу керек. Оның сандық мәні 15. Неге 15 дейтін болсаңыз, бұның бәрі дәлелденген. Біздің қазақтың жалпы білімінде болмаған менде, ислам білімінде болмаған менде, бұл мына шетелдерде, мына индия халықтары болсын, орта азиялық халықтарда бұл өріс туралы, бұндай ішкі дүние туралы әлдеқашан жазылып кеткен. Інжіл Зәбірменен байланысты деректерде көп, сондықтан бағаны көп тоқтала бермейміз. Әркім өз ізін өздері меңгеру керек. Сонымен қазіргі қазақ халқындағы ең жоғары рухани дәреже осы ата жолындағы аққу сұңқарлар көру керек. Ата жолына келіп осындай аққу сұңқарларын меңгеру арқылы ел басшыларының өзі әлемдік тұрғыдағы жоғарғы деңгейге, дәрежеге жету керек. Әлемді түгел сол басқарылатындай ақыл ойдың осындай қуаттылығы, қазақ халқы осындай 6-шы дәрежелі нәсіл топқа жалғануымыз керек. Негізгі мақсаты өмірге ұрпақ алып келу, яғни қазақ халқын жаңғырту. Алдында айтып кеттік, 10,000 жетелігі бар, толық пенделер бар. Шығады осы қазақ халқының ішінен, сонан 100,000 пайда болады. 100,000-нен барып номадтық нәсіл қазақ халқын болашақ тегі пайда болады деген. Яғни болашақ тегі деген бұл алдымызда осы ұрпақтарымыз арқылы біздің қандай жағдайда болсын, осы біліміміз, алып жатқан осы батамыз, біздің алып жатқан тәрбиеміз, меңгеріп жатқан қасиеттеріміздің бәрі өзінің нәтижесі қайдақтан көріп, ол ұрпағымыздан көрінуі керек. Яғни біз ұрпақ тәрбиесін меңгере алсақ, ұрпақтарымызға дұрыс тәрбие бере алсақ, солда ғана осы біздің қасиетіміз, тегімізді жалғанады. Ал енді қазір біз жұрттың бәрін таңғалдырып, бірі пәленшені емдедік түгенше, енді өзіміздің сол меңгерген тектілігімізді, қасиеттіміз қалдыру үшін ұрпақтарымыз дұрыс тәрбиеленмесек, оның бәрі әшін жалған. Бұл құрғын өзімізбен өзіміз жоғалып кетеді. Осындай жағдайда қазіргі аққулардың, қан міне сұңқарлардың үй отбасыларына қарап білуге болады қандай дәрежеде. Өткенде айттық, мынау сынақ туралы айтып кеттік. Қазіргі осы 200-ліктің өзі қазір қаншама менен көріп жүрмін. Аққу сұңқарларын немелерін, үлкен кісілер болса немелерін көрсең қалай болса жалаңаш, бір жабайы дәуірде келгендей тәрбиелеп жатыр. Яғни бұл деген сөз жаңағы кешегі алдыңғы сұхбатта айтып өткен 15 түрлі шайтандық қуаттар болады, өрістер болады, сонымен жалғану. Қазір мына балдарымыз біз жалаңаш қалай осылай осы заманға сай деп тәрбиелейтін болсақ, қыз балдарда көре алмастық, әртүрлі мынау ұятсыздық дегендердің өзі тәндегі жеті жамандық соны өсіруге ғана себепші болады да жақсылық өспей қалады. Осы жүйеден айырылғаннан кейін бір уақыт өткеннен кейін, ержеткеннен кейін бәрі жақсылықты өсіру ол кешеулеп қалады, жамандығы
өзіне бой бермей кетеді. Әртүрлі осындай азаптарға түсу соған байланса тағдырдың өзгеру пайда болады. Бұл да бір енді ескеретін жағдай. Сонан кейін енді мынау қазіргі көп түсінбестік болып жатқан жалпы діндегі ата жолында деген бүкіл мына халықтың да ел биліктің де көзқарасының дұрыс болмай жатқанын бәрі осы айналып келгенде ата жолындағы өзіміздің осы ақын сұңқарларын ауылдың кезінде Алла тағала ерекше хикмет берді. Кез келген адамға меңгеруге болатын болды. Кем мына жындылық тобында шайтандық тұрғысында болсын сол нұрға еніп сол тазара бастады. Соның ішінен есін жинап тазарғандар алып кетті, тазармағандар сол қалпында қалып кетті. Бірақ енді қазіргі сол ауылдың кезіндегі бастаған ақ сұңқарларымыздың бәрі сол бұрынғы ауырып алса да әдет қалмайды деген сонымен әрі қарай керінше біз қазір халықты онан сайын батпаққа батыру үшін сол ата жолын қызметке қойып қойдық. Кеше ғана мен зираттан қайттым. Астана маңында Бесатаға бардық. Астананың Бесатаның маңында кездескен сол керуен жүріп жатырмын. Кездескен зиратта жүргенде қарасам көбінесе әйелдер басқарып жүр. Қолдары иыққа дейін жалаңаш. Басына әшейін нені орай салған. Дұрыс киімдері болса мынаның өзіне көрініп тұр. Кім жаңағы осы зират үшін ғана киінген олып солпы орамалдары ешқандай орында тұрмай тұрғанын өзінен ақ соны көрініп тұр. Және көбінесе бір жүндеде кездесе қырықбайтаның басында біраз топ кірген екен. Ана әйелдер қолында қамшы ұстап жүр, өзін өзін сабалап жүректі жерге аунатып алады. Ана жерде ол жерде жатқан аруақтар бар, ол жерде әлі бас көтерілмеген қабірлер қабірдің ішінде жүректі аунатып жатыр. Мінекей осының бәрі айналып келгенде халықты қайта жаман сол теріс қуаттармен жалғанменен бізге түсіп жатқан аманаттар түсіп жатыр. Біз бізді жердің бетін көтеруге сендер кедергі жасаватсыңдар. Яғни иіс қоныстардың бәрін сол бір біріне аластатыныпады. Соны біз енді біраз күтіп отырдық та әбден кетсін деп иісі кетсін деп сол отырып қайтадан сол жерге барып қырықбайтанымыз құран оқи бастап едік. Артынша әжін деп басына шүберек орай салған қолдыған жалаңаш сол тағы бір керуен жетіп келді. Біздің үстімізге баса бүктеп кіріп келді. Біз құран оқуымызды дереу қысқарта салдық. Себебі бұл қандай болады, қазіргі мына әулиесінің азғыруменен осындай зираттардың бастарын ата жолының өзі жамандықты бір біріне жалғау үшін қазір арбалысып жатыр. Яғни құран оқыған кезде біздер енді тазалықпен осындай зікірге ақпақшылықтың хикметіне соның дәрежесіне үніне енгеннен кейін біздердің оқыған құранымызда сөзде тұрған жамандықтардың бәрін бейнеленеді де сол құранменен. Сол тұрған жалаң бос отырған еркектің әйелдің несіне бойына енуге біз өзіміз күнә жасаймыз. Мінекей міне осыны әбдіс қазір осындай саналарынан салып біздің міндетті түрде айдалда барған жерге сол заматты әкеліп қоны қосып тұрған өзінде соны жамандықтандырған жалау өзіне кіру адамдарын дайындап қояды. Өзінің қарама қарсылық күштен сосын осындай арқылы қасиетті пенделер арқылы қазір қасиеттілер көп еркектердің арасында осындай бақсылық тұқымында бар үнінде бір ерекше қуат барлар бар. Соларды ол құран оқытып қойған шақшығып қойған жұртқа соны енгізіп беріп жатыр. Бұны атқарып жатқан осы аққу сұңқарларымыз осы ауылда кейіннен оның бәрі ұзап біраз уақытқаннан кейін іштен әртүрлі жаман ауруларға бейнеленеді немесе басқа өзінің ұрпақтарына өтеді ауысады. Осы осындай десе міне біз қазір зираттың өзін жындыққа жамандыққа қарай пайдаланатын орынға айналдырып алдық. Сонымен тағы да осы Астана өңірінде қылшы деген жерден бұлағы ашылды деп ақусын қарынанып жарияға жар салып жан жақтан келіп зираттап жатыр дегенді естіп бұның бәрі қазір жалған дұрыс бұлақ шығып жатыр. Ол алланың өзінің жердің бетін емдеу жердің бетіне беретін өзінің несібесі. Бірақ әрбір шыққан судың бәрі ол шипа болмайды. Кез келген суға соқма су екенде оған суға түсуге болмайды. Себебі құранда ашық ескерткен әбілістің патшалығы судың үстінде болады деп. Сондықтан мынау өзен бір таза екен мынау осындай бір ендеп кез келген жерге суға түсу ата жолына бітен тыйым салынады. Ол жерде құран оқу керек, ол жерде арнаулы билік түсу керек, ол әруақтар қорғап тұру керек. Сонда бір әулиенің зираты болу керек. Ал енді әулиенің зираты жоқ, мына жерде бұлақ ашылды екен, сол жерге барып су ішсең сол несін жазып кетесің деген бұл да бір өзара жамандықтарды алмасудың бір тәсілі болады. Қазір осындай жамандықтың алмасудың тәсілін біз ата жолында
Osun bir jaqsılıq tip orındap atamız. Sonun bir günlük ki jana da özün özün kamşına bir kamşının özü erine kamşı eğer de orada da orada özün kalp olatın bolsa, taza olatın bolsa sol buna kamşıdağın birinci erkek bolu gerek erkek bolatın bolsa o jerde mülkü ayet kamşıdağın mende sol tazalık saklatın bolsa önem sol erkek solu oradan tazarıp duratın bolsa erkek yok orada tez nasanat jene bolatın bolsa onda ol kamşının özü şifası bolat al eğer de kazırgı bizim tecrübemize karar olsak sonunda orada kündülükte dəretsiz dekredi kalı olsa Kur'an koyasa da sosun bir vaxta şırağı zavuğa jinalatta birin-birin kamışlayıp da ayeli var, erkeği var ayeti birin-birin kamışlayıp sonunda özlerini de jinalan altta boyunda ağırların birbirine kosu salıp biret kamış arqılı ağırlı taratuğa da olat. Kamış arqılı adamın işini karma alsa sol jın қаратын жындарды, кәпірлерді, әбілістің жаңын керлерді ішке еңгізуге болады. Мінекі осын қазір қолдан емдастырып атырмыз. Бұнында қазір оны уағыздайтын, бұнында қалқа таратын, тыйым салатын әрине ол еректер болу керек. Тағымен бір тәжірбемде болды. Осында бір әйел өзі сол үйінде ордасып болған, ол я аққу емес. Кенде біреулерін ашылдымақ, сен орда ашасың деген, соны орда ашып қойған. Үйінде қызы бар, тағы басқа сол жалаң бір жүреді. Шалбармен жүреді, оны бір күн мені орда деп қойған. Сосын андасын жүрді құдай таңға жасайды, құрылып баталай деген. Сосын бірін-бірін қамшылай деген. Бұдан не пайда болды? Мен қанша оны айтып түсіндірдім, болмайды ондай жерде. Мен өзіме де кейде арындады. Мына жер орда, мен қымбат қамшы. Қамшы деген өзі әр адамның өзі құраннан түседі, осын құраннан жалғанып тұрған сырқат белгісінен ақыл сұңқар болу керек. Ол бір жеті ма, он төрт күн ба, ол цикл егер де өзгеретін болса, сол бір жеті қамшы алуға болған өзінің арасын өзі жіберетін болса, керінше анау шыққан нәрселер өзіне көбейіп кейіп кіріп алады. Мен қазір біз осыны жамандықты көбейтуге жаңа әйел өзінің үйінде сондай ұйымдастырып қойған, өзінен сөйтіп келеді де бірін-бірін қамшылайып сөйтіп отырып анау шалбары киген жалаң бас жүрген қызы тіптен күннен күнге айдан айға мәңгүттеніп барады. Яғни ол осындай әбілістің артық жүктерімен сол өзінің қызына салып беріп жатыр, тұқымды аздырып құрту дегеннің бір тәсілі осы. Сондықтан бұдан да абай болу керек. Енді қазір көзінің жаңағы қалай ауру қалса да әдет қалмайды деп ауылдың кезіндегі солқын ердің бетін ерекше нұр түсті. Ол кезде қаралықтар жеңіле бастады, тепе теңдік жаңағындай жарықтың молдығынан бізде қалай осылай жүріп соның күшінде жүрдік те шынымен керемет өзіміз сезіндік. Бір ауыл заман өтіп кетті, одан кейін қарама қарсы күштер одан үш төрт он есе өзгерді, өсті, көбейді, басқа кіретін тәсілдерін де меңгеріп алды. Сол құранымыздың осы ата жолының осы амалдарын өзімізге қарама қарсы әбіс қоялды деген. Міне бұл да бір қасірет. Бұның бәрі ертең бәрі түп айналып дегенде жауап беріледі. Әркім өзі істеген ісіне қарай ол жауабына, бірақ ол кездер кеш болады. Мына ата жолында қазір аққу сұңқарларынан жоғалып кету қаупі қазір келді. Ол аққу сұңқар емес мінекей. Сондықтан бұны да қазір халықтың арасын тарату керек. Зираттардың басында қазір енді зираттан мүмкін болмай қалды. Жаңағыдай әйелдеріміз жаңағыдай осындай қалай осылай жүріп өздері алдында аққумыз деп халықтың білдіріп жатыр. Сол жерде қарасаң Қырықбайдан келіп етегін жауып машина тасасында тұрып шешініп жатыр. Яғни ол ордада ешқандай түсіну жұмысы жүргізілмеген. Оның дәретін не екенін білмейтін, тек әулиенің басына барсаң болды, сен керемет боласың деген алдап алып қойған екен. Мұндайдың дұрысы оны әкелмеген дұрыс та, ол өзіне онан сайын зиянын тигізіп жатыр. Міне осыны бұны өте бір ескеру керек. Сонан кейін қазіргі бәрібір де бір жаман емес, ішкі мінезі дұрыс, тегінде бір қасиеттері бар. Сондай кезінде ауылын ашылған аққу сұңқарларымыз бар. Осылардың бәрі қазір мына орданың да бір белгілі себептерін жинап қойған, шындықтың келін тоқтатқан, түс көреді, немесе әйел адам небір түс көруге аянуға осындай бір өте жақын айналып келген еркектің ол жағынан артықшылығы бар. Енді әйел адам өзінің шындықты айта алса, еркегін қарсы алатқан және сонда сол әйелдің көрген түсі соның жұмысына зиян келіп жатқан сияқты сондай бір қорқыныш салып болған. Осылардың барлығын осындай шындық ашылмағаннан тағдырдағы белгілер жарияланбағаннан кейін мынау бір бейім ара екі аралықта тұрады. Я оның жұмысы жүрмейді, я отбасындағы мынау
ahvalı, dünyası olsun, kandır canı olsun, kütürlmeyip tozunda, yek ortada kalp kolgan bir köp mündeke. Bunların bərinin payda olup, bunların bərinin de temi aldı, kasetke olsun, alında aşılığa bardı, yendi altta olan bərin tohtat koyup, ardında arvaqların bəri kütürlmeyedir, sonra kısbaq, birinin son bir kısbaq tısı vardır, onun tısını atkan yok. Kalay da bunu, bunu dursemiz, bunu da kürüse bölüyor. Күйеуінен әйелі біреу ақы бұрысын қарларын оларға ешқандай қиындық жоқ. Рас енді көп жағдайда біреу дұрыс болса екінші бұрыс болады. Бұларды өз отбасымен күресу керек. Өз тақылын сақтап отырып қалайда дүниені тілеп отса, әйелі күйеуіне немесе күйеу әйеліне тілеп отса, сол өзін жеңсе, осы тақылыққа бір жүйеге келсе, сонда ғана берекет табады, сонда ғана осы әуелі дүниенің нығметін асады. Дүниенің ғанда айтып кетті, мен өзімнің сынақтан 9 жылдық сынақтан өткеннен кейін 11 жылдан кейін бар сынағын алып тастады. Ол сынағын алып тастады деген ол дүниелік тұрғыда. Дүниелік тұрғыда әрине мен қазір сырттан танитындар айтады, қайбір ол сынақ қатты жүрген жоқ па дейді. Яғни мен бала шағам, мен әйелім де олардың рухани тұрғыда төмендеп қалды ма, араны ажыратуға тура келді мінекей. Яғни бұрынғы біздің ата бабаларымыздың дәуіршілік дейді, үй тастап дала кезіп кеткеннің өз мәнісі шәкәр атамыздың кемпірінің жоқ, қуат қылының жоқ суат деп тау кезіп кеткеннің өзінде де осындай бір отбасынан бір әулеттен жетілетін болса рухани тұрғыда оның енді дүниелік сынақ алып тастайды, яғни алланың құзырына көшеді. Ал енді рухани сынақ деген осы отбасындағы ағайын туғандармен шапа көру, ол рухани сынақ ешқашан да тоқтамайды біз өлгенше. Сондықтан бұл рухани сынақ бүгін дүниенің мына тұрмыстық 5 жылғаның сынағын екеуін шатастырмау керек. Дүниенің сынағы ол мына күн көріспенен жалпы мынау дүниенің бір өмір тіршілікпен байланысты, ал рухани сынақ ол міндетті түрде жалғасып жатады. Әрбір дәреженің өзінің рухани сынағы болады. Менің ол рухани сынағым ешқашан да ол тоқтаған емес, ол жалғаса береді. Менің өткен сынағым өзі осы аққу сұңқарларымыз, менің сынағым осы ел билігіміз, менің сынағым осы діншілер, мүфтият барлығы осы айналып келгенде бұның бәрі осы жафа көріп сынақтан өтіп жатырмыз. Ал енді маған қазір көп жағдайда балдары ауру, осындай қасиеттердің қыспаққа түсіп жатыр, балдары ауру болады, немесе отбасының өзі ауру болады, досларының бәрін айналып келгенде әр адамның әрбір отбасының қауымның емі де сол өзінің сол қауымында тұрады, ішінде сол ортасында тұрады. Әрбір мысалы баланың емі шешесінде тұрады, әйелдің емі күйеуінде тұрады, немесе күйеуіңіз әйелінде тұрады. Бұлардың бәрін біз тәжірибеден өткізіп жатырмыз. Егерде күйеу алқаш болатын болса, бірінші әйелін тазартатын болса, күйеуін оп оңай емдеуге арақтан қойғызуға болады. Сол сияқты әйелдің кезінде мына қалай болса да ашық жүрген, қазір осындай ескертіп әзір осы ашуды, шалбар шорт дегендердің бәрі бала туудан тежеліп қалып жатыр. Мына жатырларына қарақтар кіріп қан, одан кейін мен көйлек кие берсеңіз, оларды міндетті түрде енді қамшы арқылы осындай орнарды тазарту керек. Сөйтіп барып зираттатып барып соған нұрды алып барып сөйтіп барып емделуге болады. Қандай